Менің туым, менің Қазақстаным патриоттық акциясына шиелік жастар үн қосты. Аудандағы индустриалды аграрлық колледж студенттері жатақхана балконына мемлекеттік туды іліп, көпшілікті тәуелсіздік мерекесімен құттықтады. Мемлекеттік тудың қолданыс аясын кеңейту жөнінде президент Қасым Жомарт Тоқаев айтқан болатын. Терезедегі ту деп аталған акция Алматы облысында бастау алған еді. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойы аясында мемлекеттік рәміздерді кеңінен насихаттауға, азаматтардың бойында патриоттық рухты көтеріп, ел бірлігі мен ынтымағын арттыруға бағытталған. Колледж студенттері мұндай шара жас буыннан мемлекеттік рәміздерге құрметін арттырады дейді. Қазіргі таңда Қазақстанымыздың тәуелсіздігіне 30 жыл толуына орай біздің колледжімізде де көптеген іс-шаралар өткізіліп жатыр. Және де осыған орай біздің жатақханаға терезедегі ту атты акциясы бойынша тулар ілінді. Бұл жастардың бойындағы патриоттық сезімді оятып, студенттерімізді алға қарай жігерлендіреді.